Күй құдіреті. Тарт күйіңді домбыра, төгіл-төгіл тәтті күй, тау суындай сылдыра, желпін-желпін жел соқтыр. Тауда тұман тұрмасын, көкте бұлыт ыдыра, тыңдамаған қоймасын, ойды қырды қыдыра, құлшына тарт домбыра. Әдет ғұрыптар мен салт жоралар, ұлттық ойындар немесе мерекелер осының барлығы музыкада көрініс тапқан. Поэзиялық жарыстардың, айтыстардың қазақ халқының өмірінде негізгі орын алуы жайдан жай болмаса керекті. Ауыз әдебиетінің бұл қазынасын дарынды ақындар, жыраулар, жыршылар, суырып салма ақындар қалыптастырып, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отырған. Күйшілер бізге өздерінің уайым қайғылары, философиялық ойлары мен қуаныштары туралы көп нәрсе айтып бере алады. Бірақ біз осы бір ғажайып музыканың тереңіне бойлауды қойдық. Бұл музыканың мағынасын көп жағдайда түсіне бермейміз. Халық жадында күйдің шығу тарихы сақталып қалған. Әдетте оның бірнеше нұсқасы болады. Біз соның бірі туралы баяндамақпыз. Бір жігіт атына мініп келе жатады. Нұрлы жүзі оны өзгелерден ерекшелендіріп тұрыпты. Балжан қызды еске алғанда қазанғаптың жүрегі аттай тулап, көңілін қуаныш билепті. Саусақтары еркінен тыс домбыра ішектеріне жанасып, күндей нұрлы, жүрегіндегі сезімдей нәзік әуенді жаймен ғана ойнай жөнеледі. Бір сәтте ол кең жазық далада өзімен бірге қосылып ән айтып жатқандай сезінеді. Ол балжанды бір тойда көріп қалады. Сол сәттен ақ, ол кезде бар жоғы 15 жастағы қыздың сұлулығы жүрегін жаулап алады. Қазанғаптың махаббаты тау суындай таза, тау шыңындай биік махаббатқа айналады. Ол қыздың көз жаулар сұлулығына ғана емес, домбыраның құлағында ойнаған дарынына да бас иеді. Оның дауысы да тереңнен жарып шығар бұлақтай мөлдір, нәзік. Ал алғырлығы мен ақылдығын тіпті атақты ақындардың өздері мойындаған. Қазанғап сұлу балжанды 2 жыл көрмейді. Десе де, ол қыздың нәзік бейнесін жадында мұқият сақтап, оған күйлерін арнайды. Сондай күндердің бірінде ауылға Уәли байдың үлкен той жасайтыны, онда ақындар айтысын ұйымдастыратыны туралы қуанышты хабар тарады. Оны естіген көптеген ақындар жолға жиналды. Ауыл қарбаласқа кірісіп, әр жерден шаңқан киіз үйлерді ауыл тұрғындары байдың нұсқауымен орната бастады. Әйелдер қарбаласа қазан көтеріп, май қыздырып, бауырсақ пісіруге кірісті. Ақыры, ауылға қонақтардың барлығы жиналып бітті.
олардың арасында өзінің балжанын көруге бола келген қазанғап жігіт те бар еді. Жомарт бай уәли айтыстың жеңімпазына өзінің ең жүйрік тұлпарын сыйға тартпақ. Бірақ қазанғап мұнда айтыс үшін, жомарт жүлде үшін емес, шынайы да пәк махаббат үшін келді. Қазанғап киіз үйдің жанында балжанын көрер сәтті ойлап отыр. Оның қолдары домбыра шектерін жаймен ғана қысып, жүрегі сол домбырамен бірге таза да терең махаббаты туралы ән салуда. Қазанғап айналасында не болып жатқанын сезбейді. Бір кездерде екі жігіттің қызу таласы оның назарын аудартып, дауыстар шыққан жаққа қарайды. Қазанғап екеуін де таниды. Бірі Асылбек. Ол жақсы күйші және өзі осынысын мақтан етеді. Екіншісі Нұрқасым есімді жігіт. Жігіттер бір-біріне соқтығып, бірін-бірі келекелеп, айналасындағыларды күлдіріп тұр екен. Мені айтыстан жеңетін адам шебер күйші болу керек, дейді даусын көтере Асылбек. Адамдар оның домбырасының үніне елту керек. Менің сол қолым домбыраның мойнында еркін сырғып, оң қолым ішектерін қаға бастағанда адамдар мені ұмытады, дейді айналасындағыларға әдемі күлкісімен қараған Нұрқасым. Дұрыс айтасың, дейді Асылбек. Бірақ сенің домбыраңның әсем үнін тек қыздар ғана тыңдайтын болар. Олар ақылымен емес, жүрегімен естейді ғой. Иә, Асылбек, сұлулық кез келген адамға беріле бермейді. Сен сияқтылар тіпті домбыра шектерінде көрпенің шаңын қаққандай соққылайды. Екі күйшінің таласына қарап отырған еркектер қарқылдай күледі. Асылбек ашуға беріліп, Нұрғасымға жұдырығын ала ұмтылады. Менің домбыра тарту шеберлігіме баға беретін сен емессің. Менің ата-бабам осылай тартқан. Домбыраны осылай тарту керек. Сен сияқты домбыра шектерін сипамай. Қазанғап таласып жатқандардың жанына жақындап келіп, мұқият тыңдай бастайды. Кенет ол домбыра шектерін қағып-қағып жібергенде, домбыра бір ренішпен, өкінішпен сайрай жөнеледі. Айналадағының бәрі бір-біріне аң-таң болып қарайды. Қазанғап болса, домбыра тартуын жалғастыра береді. Домбыра жаздың тымық кеші, дала желімен толысқан ай. Туған үй мен ана, ананың бесік жыры туралы баяндап жатады. Бір кезде Қазанғап домбыра тартуын тоқтатып, «Сендер неге таласып отырсыңдар? Мұндай таластарыңмен сендер домбыраны ренжітесіңдер». «Домбыра ақынның жаны емес пе?» дейді. Бәрі ұялып, ыңғайсызданып қалады. Қазанғап айналасындағыларға шола қарап тұрып, кенет тұла бойын шоқтай қарып өткен көзқарасты сезеді. Балжан Қазанғапқа жымия қарайды да, сол сәтте адамдардың арасына кіріп, сағымдай жоқ болады. Киіз үйге қарай жүгіре басып келген Балжан табалдырықты аттаған бойда отырған әкесін көреді. Әкесін жүгіріп барып құшақтаған қыз сықылықтап күледі. «Көңілдісің ғой, Балжаным, көңіліңді не көтерді?» деп еркелете сұрайды қызы десе жанын беруге даяр Уәли бай. «Әке, ана жақта екі жігіт домбырада кім шебер ойнайды деп таласып жатыр еді. Қазанғап жігіт бәрін ұялтып тастады. Тезірек ертеңгі күн келсе екен,
кімнің шебер екенін білетін, дейді күле сұлу Балжан. «Иә», дейді бай. «Сазы жүрегінің тереңінен шығар күйшіге құдай қарасын. Ал мен...» деп сөзін аяқтамай ойланып кетеді. Сәскеге таман байдың киіз үйінің жанына текеметтер төселіп, самаурындар қайнатылады. Үлкен табақтарға иісі бұрқыраған бауырсақтар, дәмді тәттілер салынып, дастархандарға қойыла бастайды. Айтыстан кейін жеңімпаздың құрметіне үлкен той болмақ. Ал әзірше бәрі айнала отырып, аламан айтысты күтуде. Ортаға жайылған бай кілемнің үстінде Уәлибай мен қадірменді ақсақалдар жайғасыпты. Бақ сынауға келген ақындар, жыршылар мен күйшілер оларды айнала отырып, додаға түсер сәттерін тағатсыздана күтуде. Небір бірінен бірі асқан ақын күйшінің өнеріне тәнті болған адамдар шаттана қол соғады. Бұл айтыста жеңіске жеткен күйші атақ-даңққа, құрметке ие болмақ. Ай саяқталғаннан кейін Уәли күйшілердің арасынан үшеуін бөліп шығарады. Енді Нұрқасым, Асылбек және Қазанғап шеуі бірінші орынға таласпақ. Уәли орнынан тұрып қолын көтереді. Бәрі тынышталған кезде салтанатты түрде: «Ертеден келе жатқан дәстүр бойынша қонақжай қожайынның құрметіне ән немесе күй тарту етіледі. Мен енді осы тойдың иесі ретінде шөңде менің баға жетпес қазынам туралы күй тартып берулеріңді сұраймын. Бұл қазынамның не екенін дөп тапқаныңа ең жүйрік тұлпарымды тарту етем», дейді. Күйшілер бастарын изеп қуана келіседі. Алғашқы болып Асылбек кіріседі. Қарқынды күй төңірекке жайыла жөнеледі. Тыңдаушылар бай жылқыларының тұяқтарынан шыққан дүбірді естейді. Көз алдарына шөбі құнарлы, өзені арынды жайлау елестегендей болады. Асылбек домбырада ойнауын тоқтатқанда бай риза болып күлетте: «Мен сенің әуеніңнен шынында да өзімнің байлығым туралы естідім. Сенің күйіңді дұрыс түсіндім бе?» «Иә», дейді күйші жымия. «Дұрыс түсіндіңіз». Нұрқасым қолына домбырасын алады. Нұрқасым домбыра шектерін шерте жөнеледі. Ол да Уәли байдың байлығы, жомарттығы, мейірімді жүрегі, кедейлерге көмектесетіні туралы кез келген күйшіні құрметпен қарсы алатыны, ол ұйымдастырған айтыстардың даңқы кең далаға жайылғаны туралы баяндай бастайды. Күйші домбыра тартуын тоқтатқан кезде ол байдың көздері қуаныштан күлім қағып тұрғанын байқайды. «Сен менің көңілімді босаттың, Нұрғасым», дейді Уәли. «Мен сіздің мейірімді жүрегіңіз бен жомарттығыңыз туралы баршындықты айттым. Сіздің байлығыңыз, бүкіл қазынаңыз өзіңіздің бойыңызда», деп жауап қатады күйші. Балжан кезегі келген Қазанғапқа көз тіге қарайды. Жүрегі дүрсілдеп, ішінен оған жеңіс тілеп отырады. Ол домбыра шектерін баяу шертіп, өзінің жер бетіндегі ең сұлу қыз Ару Балжанға деген махаббатының тарихынан сыр шерте бастайды. Нәзік, жүрек толғытар әдемі әуен балдай төгіледі. Бұл әуеннің кімге арналғанын жиналғандардың бәрі түсінеді. Домбыраның даусы тоқтағанда Қазанғап көзін төмен салады.
жас толған көздерін жыпылықтатып жіберіп, Балжанның әкесі қатаң дауыспен: «Сен менің қызым туралы күй тарттың ғой», деп сұрайды. «Иә», деп жауап қатады Қазанғап. «Мен тек оған деген махаббат күйін күйеу жігіт ретінде тартқан жоқпын. Мен ол туралы армандай да алмаспын. Өзімнің сіз секілді ақсүйектер тұқымынан емес екенімді білем. Мен қызыңызға ай мен күннің алдында бас игендей бас ием. Сіздің қызыңыз жер бетіндегі қыздардың ішіндегі ең сұлуы». Мұны естіген бай жымиып: «Сен дұрыс таптың, Қазанғап. Менің қызым менің қазынам. Мен жел қуса жеткізбейтін ең жүйрік сәйгүлігімді саған тарту етем». «Сенің даңқың бүкіл елге жайлады. Атақты күйші аталуға лайықтысың». Қазанғап жүрегінің түкпірінде мәңгілікке орын тепкен сол бір аруды, Балжан қызды жиі еске алады екен. Қазанғап Тілепбергеновтің шығармашылығы қазақтың ұлттық мәдениетінің ескерткіші ғана емес, Қазақстан музыканттары мен орындаушыларының жаңа буындары шабыт алатын бұлақ көзі.